Кешарық, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Сағыныш Марқашева. Бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Жаңа асфальт өндіретін зауыттың қуаттылығы артты. Солтүстік Қазақстандық кәсіпорын бір айдың ішінде 2,5 мың тонна өнім шығарды. Аралар қысқа әзірленуде. Жуық арада жергілікті омарташылар жәндіктерін оңтүстікке жібереді. Петропавлда есірткі саудасымен айналысқан қылмыскер қолға түсті. Тінту барысында 25 жастағы жігіттен аса ірі көлемдегі марихуана табылған. Жақында Петропавлда асфальт өндіретін жаңа зауыт іске қосылған еді. Ашылғанына бір айдай болған кәсіпорын бүгінге дейін 2,5 мың тонна асфальт шығарған. Серіктестікте өндірілген өнімді жергілікті жердегі мердігер компаниялар асфальт төсеуге қолданып жатыр. Өңірдің индустрияландыру картасына енген зауыттың құрылысына 610 миллион теңге қаражат жұмсалған. Облыс орталығында ашылғанына көп уақыт бола қоймаған асфальт өндіруші зауыт қазірде толық қуатта жұмыс жасап тұр. Серіктестік сағатына 180 тонна асфальт қоспасын өндіруге қауқарлы. Осылайша күніне кәсіпорындағылар 1000 тонна асфальт шығарса, бүгінге дейін 2,5 мың тоннаның асфальтын өндірген. Негізінен зауыттағы барлық жұмыс автоматтандырылған. Асфальт шығаратын кәсіпорынның бір ерекшелігі сонда, нысанды қажет болса бір орыннан келесісіне көшіруге болады екен. Америкалық Астек қондырғысының елімізде теңдесі жоқ. Бірегей зауыт осыдан 2 жыл бұрын еліміздің Шымкент қаласында алғаш ашылса, екіншісі дәл осы теріскей жерінде іске қосылып отыр. На этом заводе можно выпускать. Шетел технологиясы негізінде жасалған зауыттың қоршаған ортаға еш зияны жоқ. Қалдығы аз, улы заттар мүлдем ауға тарамайды. Асфальт шығаруға қажетті шикізат өзіміздің еліміздікі. Қазақстанда сапалы битум болмағандықтан көршілес Ресей елінен тасымалдауға мәжбүрміз. Осы күнге дейін 35 миллион теңгенің өнімін шығардық. Жаңа технологиямен іске қосылған теңдесі зауыт ашылысымен 5 жұмыс орны пайда болды. Серіктестік операторы Павел Краусовтың бұл кәсіпорында жұмыс жасап жатқанына біраз болыпты. Я запускаю, все делает компьютер. Бұл бөлмені зауыттың жүрегі десек те болады. Кәсіпорынды басқаруда аса қиындық жоқ. Біз шетелдік мамандардан оқыту курсынан өттік. Жаңа-жаңа еңсесін тіктеп келе жатқан асфальт шығарушы зауыт келешекте жылына 100 мың тонна асфальт жасауды мақсат етіп отыр. Бақыт Сәтуқас, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Қазір шөппен ағаш шапырақтары қурап, өрттің жайлу қаупы жоғарлады. Осыны ескеріп, өрт қауіпсіздік ережелерін сақтап, отпен абай болыңыз. Өңірде өртті болдырмас үшін қазір төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Айта кетейік, жыл басынан солтүстік Қазақстан облысында 8 табиғат өрті тіркелген. Онымен қоса қыс та таяп қалды. Бұл мезгілдің қатты болмасына ешкім кепілдік бере алмайды. Осы орайда жер үйдегі пештердің ақауларын жойып, қысқа тыңғылықты әзірленіп алған жөн. За 9 месяцев текущего года зафиксировано. 9 айдың ішінде облыс аумағында 533 өрт оқиғасы тіркелді. Тілсіз жаудан 104 миллион теңге шығын келді. Биыл өрт оқиғасы 10%-ға төмендеген. Адам өлімі 2 есе азайды. Тұрғындар отпен барынша абай болуға жет. Өткені қазан айының бір өзінде 23 өрт тіркелді. Оның 70%-ы жеке секторларда орын алды. Қақаған қыста қиналмас үшін үйдегі пешті өрт қауіпсіздік ережелеріне сай қолдануға жет. Тәртіп сақшылары облыс орталығында есірткі саудаумен айналысып келген 25 жасар петропавлдықты ұстады. Жалдамалы пәтерлерде марихуана өткізіп оңай жолмен табыс тапқан қала тұрғыны осыған дейінде қылмыс жасаған үшін сотталған. 25 жасар қала тұрғыны марихуана саудалаумен айналысады деген хабарды бәз біреулер тәртіп сақшыларына телефон арқылы хабарлаған. Ақпаратты тексеруді жөн көрген полицейлер жедел алдын алу шараларын өткізіп, есірткі саудалған пысықайды жалдамалы пәтерлердің бірінде құрықтады. Тінту барысында одан улы заттың ірі көлемдегі партиясы табылды. Коробка находится там марихуаны, примерно килограммов 7-8. Кейін полицейлер қылмыскер тұрып келген пәтерді де тінтіп, есірткінің тағы бір партиясын дәркілеген. Сараптама нәтижесінде табылған заттың 9 келі марихуана екені анықталды. Задержанным является неге... Ұсталған азамат ешқайда жұмыс істемейтін Петропавл қаласының тұрғыны болып шықты. Ол есірткіні саудалауды тек жалдамалы пәтерлерде ғана жүргізіп келген. 1990 жылы туылған азамат осыған дейін де есірткі саудасына қатысты қылмыс жасаған үшін сотталыпты. Ал осы жолы Петропавлдық Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі 296
бірінші бабы. Яғни есірткі және психотроптық заттардың заңсыз айналым үшін 3-ден 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қазір бұл фактіге қатысты тергеу амалдары жүргізілуде. Жалпы жыл басынан бері өңірде заңсыз айналымнан 260 келі есірткі заты тәркіленген. Солардың 800 граммы героин. Мағжан Ахмайдина, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Кәсіптің көзін тапқан, нәсіптің өзін табады. Нақыл сөз қаламызда 20 жылдан астам уақыт бойы бал араларын асыраумен айналысатын Олег Гавриловқа дәл айтылғандай. Биылғы жылы жеке кәсіпкер 10 тоннадан астам бал өндірген. Қазір ол қанатты жәндіктерді қысқа дайындауда. Толығырақ тілшіміз сабақтасын. Қас қатар тізілген мына жәшіктер арыға тола. Олардың әрбірінде жәндіктердің жүзден аса жанұясы өмір сүруде. Қазір аралар қысқа әзірліктерінің соңғы кезеңінен өтуде. Дәл осы уақытта олардың суыққа төзімділігін арттырып, кене басып кететін ауруға шалдықпаулары үшін түрлі ем-шаралар жүргізілуде. Осыдан соң серіктестік омарташылары шаруашылықтарын алып, Шымкент қаласына қыстау үшін аттанбақ. Мы ориентируемся на то, чтобы біз қазан айының 20-сына қарай Шымкент қаласына бет аламыз. Өйткені ол жақта қысқа уақытта жылы. Бұл дегеніміз бал араларының өмір сүрулері үшін өте қолайлы. Қазір жәндіктер дайындықтың соңғы кезеңінен өтуде, яғни бойларын суыққа қажетті балмен толықтыруда. Осыдан соң теріске жеріне мамыр айының басында келеміз. Бал араларын асырау оңай емес дейді поселка Қызылжар серіктестігінің директоры Олег Гаврилов. Өйткені оларға ерекше күтім керек. Жақсы өнім алу үшін қанатты жәндіктерді гүл алқаптарына жиі апарып, ұшырып тұру қажет көрінеді. Сонда ғана жоғары сапалы бал алуға болады екен. Чтобы развить пчеловодство. Біз араларға ерекше көңіл бөлеміз. Жиі шөбі шүйігін гүлге толы далаға шығарып шырамыз. Осыдан бір ай бұрын біз соңғы өнімімізді алдық. Онда Ғабит Мүсірепов ауданының алқаптарына араларды апардық. Тауарымызды жиі жәрменкелерде ұсынамыз. Төл өнімді жуырда Ресейдің Сочи қаласында өткен өңіраралық форумда таныстырдық. Жәндіктерді асыраумен серіктестік 20 жылдан бері айналысады. Қазір шаруашылықта карпат, гүл, донник тұқымдас қанаттылар бар. Биыл 10 тоннадан аса бал өндірген. Өнімнің жартысынан астамын өңірдің сауда орындарына өткізіп. Бағасы да халық үшін тиімді. Тіл үйірер тәттінің бір келісі 1000 теңге тұрады. Байболат Құлтанов, Тимур Рахматулин, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Қазанның 5-ші жұлдызында елордамыз Астана қаласында жыл сайынғы патриоттар форумы өткізілді. Қазақстан орталық концерт залында ұйымдастырылған шара еліміздің түкпір-түкпірінен келген 2000-нан астам ұлжанды қазақстандықтың басын қосқан. Рухы асқақ жиынға өңір делегаттары да қатысып қайтты. Отан сүйгіштік шарадан мол әсер алған Роза Кашенова мен әріптесім жүздесті. Роза Кашенова мұндай форумға алғаш рет қатысыпты. Республикалық шара «Мәңгілік ел», «Болашағы бір тұтас ел» атты тақырыпта өткен. Аталған жиын 2007 жылдан бері өтіп жатса да, биылғысы тіптен әсерлі болды дейді Роза Әбутәліп қызы. Был посвящен общей национальной идее. Елбасының «Мәңгілік ел» идеясына арналған форум қатысушылардың бойына ерекше патриоттық сезімі ұялатты. Бейбітшілік пен ұлтаралық келісімді, еңбексүйгіштік пен адалдықты насихаттайтын бұл идея әркімнің жүрегінен үлкен орын алды. Жыл патриоты марапатын алған жандардың барлығы да шын патриот болуға лайық деп ойлаймын. Олардың қатарында өнер иелері, спортшылар және еңбек адамдары болды. Жалпы шара басталғаннан ақ бойымда ерекше мақтаныш сезімі кернеді. Мән маңызы зор, осынау үш шара өте жоғары деңгейде өтті. Форумға мемлекетіміздің түпкір-түпкіріне нағыз патриоттар жиналды. Олардың мінберден сөйлеген сөздері, ой-толғамдары кез келгенімізді бейжай қалдыра алмады дейді Роза Кашенова. Прежде всего нужно для молодежи подрастающей. Мұндай шара ең алдымен жастар үшін керек деп ойлаймын. Болашақ ұрпақтың бойына отансүйгіштік, патриотизм сезімдерін ұялату қажет. Нақ солар ертеңгі күні елімізді алға бастайды. Сондықтан осындай шаралардың олар үшін маңызы зор. Шараға өңірден 8 делегат қатысқан. Мағжан Ахмазина, Тимур Рахматулин, муниципалдық телеарна. Демалыс күндері Қызылжар ауданының орталығы Бескөлде «Жан қанаты» атты мүгедектер фестивалі өтті. Дәстүрлі шарада 21 қатысушы өзара бақ сынады. Өнерпаздар үш аталым бойынша сынға түсіп, көрерменге ән жырдан шашу шашты. Толығырақ жарымжан жандардың өнерін тамашалап қайтқан тілшіміз Байболат Құлтанов баяндасын. Қызылжар аудандық мәдениет үйінің фойесі құдды бір көрме залына айналғандай. Мұнда жергілікті мүмкіндігі шектеулі жандардың қолөнер бұйымдары қойылған. Қаз қатар тізілген туындылар ағаштан, темірден, тоқыма жібінен, тіпті картон қағазынан да жасалыпты. Максим Кузнецовтың мына еңбегі бірден жұртшылықтың назарын өзіне аударады. Ол үйде босап қалған конфет шай ыдыстарының сыртқы қағаздарын лақтырмай, түрлі жүк көліктерінің көшірмесін жасайды екен. 30 жастағы азамат үздік қолөнер шебері аталымында жеңімпаз болсам дейді. Бір қызығы, Максим кішкентай машиналарды құрастыруға небәрі жарты ақ сағат
уақыт жұмсайтын көрінеді. Мен алғаш рет қағаздан көлік құрауды 18 жасымда үйрендім. Бірінші жұмысымды қалай жасағаным әлі есімде. Түнде ұйықтап жатқанмын. Кенеттен картоннан машина бөліктерін дайындап отырғанымды түсімде көрдім. Бұдан соң бірден ұйқымнан оянып кетіп түсімде көрген жұмысымды өңімде жасадым. Маған содан бастап барлығы жеңіл болды. Қазір бір көлікті құрауға 30 минуттай уақыт кетеді. Осыдан соң байқау акт залында жалғасты. Мұнда Қызылжар ауданының зағип жандары ән айтып сынға түсті. Дәл осы «Шырқайды жүрек» номинациясында 11-де өнерпаз сайысты. Олардың қатарында 51 жастағы азамат Берік Ахметов та бар. Ол шарада домбыра мен тайбурылдың шабыс аятты халық әнін орындады. Ердің жасы 50-ден енді асқан әншінің көзі сырқаттанған. Жерлесіміз екінші топтағы мүгедек. Соған қарамастан ол әншілікпен жас сайынан айналысады екен. Домбыра емімен кеш үйрендім. 21 жасымдан бастап тарттым. Алдында әлгі сырнап ойнап, гитара тартып жүретін де жас күнімде. Сосын ақырын кішкене домбыраға көңіл аударып, домбыраны тарттым. Әуелеген ән шырқалып болған соң сахна төріне ақындар шықты. Өз жандарынан өлең құрайтын мүгедектер өмір, отан, махаббат туралы туындыларын оқыды. Залға жиналған көрермен шығармашыл жандардың жырларын мұқият тыңдап, өз кезегінде қол шапалықтарын да аямады. Жан қанаты байқауы Қызылжар ауданында осымен екінші жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Айта кеткен жөн, игі шараға қатысуға ниет танытқандардың қатары былтырғыға қарағанда артқан. В этом году второй фестиваль мы проводим. Биылғы фестивальді бақ сынап жатқан қатысушылар бізге өздері қоңырау шалып шараны ұйымдастыруды сұрады. Бұл дегеніміз олардың өмірге деген белсенділігін көрсетеді. Мүгедектердің бойында жасырынып жатқан өнер көп. Соларды біздерге ашу керек. Келесі жылы шараның аясын кеңейту облысымыздың басқа да аудандарынан өнерпаздарды шақырмақшымыз. Байқау соңында түрлі аталымда жеңімпаз деп танылған өнерпаздар марапатталды. Оларға медаль, дипломдармен қоса ақшалай және бағалы сыйлықтар табысталды. Байболат Култанов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Облыстық тарихи өлкетану мұражайында суперлері туралы аңыздар атты қайырымдылық фото көрме өтуде. Көрермен назарына көктеңіздің патшайымдары Берегина, Ахти, Сирена және Мавка бейнеленген 15 картина ұсынылды. Аталған шарадан түскен қаржы мүмкіндігі шектеулі балаларды емдеуге жұмсалады. Толығырақ тілшіміз жалғастырады. Мына фотосуретте славян ертегілерінде көп кездесетін мифологиялық кейіпкер Ахти деген суперісі көрсетілген. Ол айлы түндерде су бетіне шығып, ұзын шаштарын тарап отыратын көрінеді. Сондай-ақ ежелгі наным бойынша балықшылармен қалжыңдасып, өлең айта отыра суға тартып әкетеді екен. Фотосуретте кейіпкерді сомдаған Диана Гертнер. Суперісінің кейпінде мен бұрын соңды болған емеспін. Сол себепті фотосессия барысында қиындау соқты. Өмірімде алғаш рет осылай модель болуға бел будым. 6 сағат бойы жұмыс жасадық. Суперіс Ахтидің образына енуге барынша тырыстым. Жалпы мұндай қайырымдылық фото көрме Петропавлда алғаш рет өткізілуде. Облыстық тарихи өлкетану мұражайында ұйымдастырылған шараға келушілердің назарына 15 сурет ұсынылды. Әр картинаның құны 3000 теңге тұрады. Көрме соңында барлық жиналған қаражат жарымжан балалардың емделуіне жұмсалады. Готовилась выставка на протяжении. Аталмыш шараны 3 ай бойы дайындадық. Барлық фотосуреттердің саны 15. Картиналарда 4 суперісі: Ахти, Берегина, Сирена және Мавка көрсетілген. Бұл суперлердің бейнелерін сомдауға қаламызда қарапайым қыздарды таңдады. Олар кәсіби модель емес, бірақ көрме ойдағыдай шыққан сияқты. Өнерсүйер қауымға ұнайды деген сенімдемін. Көрме соңында сатылған фотосуреттердің арқасында 40 мың теңге жиналды. Енді бұл қаржы мүмкіндігі шектеулі жандарға көмек ретінде беріледі. Жалпы Петропавл қаласының тұрғындары суперлеріне арналған фото көрмені қарашаның 11-іне дейін тамашалай алады. Сағыныш Марқашева, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна. Ақылына көркі сай сұлулардың арасында Петропавл аруы байқауы өтті. Қызылжарда аталмыш шара осыдан 10 жыл бұрын ұйымдастырылған екен. Көптен күткен сұлулық байқауына бойында ізгілік пен әдемілігі, білімі мен қылығы ұштасқан 15 қалалық аруға түсті. Мұндай үлкен бақталастықта талабы күшті қазылардың таңдауы кімге түсті? Қаланың ең көрікті аруы деп танылған кім? Бұл сұрақтың жауабын Ақбөпет Әңгірберген біліп қайтты. Әр
Мені дегенше сұлулар сахна төріне шықты. Аяқтарын нық басқан қыпшабел арулар дәл қазір кешкі көйлекпен дефиле көрсету үстінде. Залдағы әр қыздың шашпауын көтеріп келген көрермендердің қолдауы тіпті ерекше. Жанкүйерлер мынадай қағаз бетіне қыздардың суретін жабыстырып, күш беретін жылы лебіздерін жазыпты. Осыған дейін Петропавл аруы байқауы 2005 жылы ұйымдастырылған екен. Араға 10 жыл салып, жылға қайта алынған бүгінгі шараға қаламыздың 16-27 жас аралығындағы ең сұлу 15 аруы қатысуда. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің 3-ші курс студенті Алина Хлевова оқу орнында ұйымдастырылатын университет Маржаны байқауының 2013 жылғы жеңімпазы. Сұлулығы мен сымбатына сенімді бикеш бүгін басты сыйлық тәжді емденгісі келетінін жасырмады. Мы готовились в течение полутора месяцев. Брайдан артық уақыт бойы жұмасына 4 рет дайындық жүрді. Бізбен арнайы хореографтар жұмыс жасады. Көп қыздар мұндай байқауға бірінші рет қатысып отыр. Сондықтан сахнада жүріп тұрудан бастап бәрін қайталадық. Бірінші шыққанда киген көйлектермен арнайы стильдегі костюмдеріміз бірдей. Ал соңғысы кешкі көйлектерді әрқайсымыз жеке-жеке таңдадық. Шаш үлгісімен бетімізді де өзіміз әрледік. Байқауға қатысуға көптеген петропавлдық бойжеткен ниет танытыпты. Олардың арасында арнайы кастинг жүргізіліп, іріктеу кезеңі де өткізілген. Бүгінгі шешуші кезеңге барлық талаптарға сай қару ғана өте алған. Очень много желающих. Қатысуға ниет білдірген қыздар өте көп. Олардың әрқайсысы өте бермейді. Себебі талап қатаң. Араларында арнайы таңдау ұйымдастырылып, қыздың бет кескіні, дене бітіміне назар аударылды. Қаланың ең әдемі аруы атағына үміткерлер сахнада өзін өзі ұстау мәдениетімен сәнді көйлектерін көрсетіп қана қоймай, қабілет қарымын паш етті. Мәңгілік құндылықтар жөніндегі пайым түсініктерін ортаға салды. Шара соңына таяғанда қатысушылар мен көрермендердің қобалжуы басым болды. Қазыларға да ақылына көркі сай деген қала аруын таңдау қиынға соқты. Дегенмен байқауда бағы мен бабы келіскен Алина Хлебова жеңімпаз атанды. Петропавл аруы өз қуанышымен бөлісті. Множество эмоций. Қатты толқып тұрмын. Үлкен бақталастықта жеңіп шыққаныма қуаныштымын. Құрбыларымның, жақындарымның үмітін ақтай алдым. Қолдау танытқандарға алғысым шексіз. Енді Алина Петропавл қаласының намысын Қазақстан аруы байқауында қорғайтын болады. Ақбөпе Тәңірберген, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Демалыс күндері облыс орталығында үздік боулинг ойыншысы анықталды. Нөмір бірінші боулинг орталығы ойын-сауық кешені ұйымдастырған жарысқа 14 қала тұрғыны қатысуға ниет танытқан. Сонымен сайыста кімнің айы оңынан туып үздік атанды? Ол жөнде келесі бейнематериалымызда. Нөмір бірінші боулинг орталығы ойын сауық кешенде қала кубогын ұйымдастыру игі дәстүрге айналған. Бұл жолғы сайыс қатарынан 7-ші рет болып отыр. Біздің турнир коммерциялық болғандықтан мұнда қатысушылар ақша төрейді. Ойын құны кісі басына 3000 теңге көлемінде. Жалпы сайысқа кез келген адам қатысады. Жас ерекшелігіне шектеу қойылмайды. Кейбіреуі тіпті отбасылармен атсалысуда. Турнирге алғаш рет қатысып отырғандарға біз жеңілдік жасап, оларға алдын ала 8 ұпай қосып береміз. Айта кету қажет, қатысушылардың саны неғұрлым көп болса, сыйақы қорда соғұрлым мол болады. Осы жолғы сайыста өз бағын сынауға боулинг ойынына құмартқан 14 жан ниет танытыпты. Олардың арасында 18 жасар Вячеслав Габрисенко да бар. Жеткіншек мұндай жарысқа алғаш рет қатысқалы отыр. Азулы қарсыластары көп болса да, ол жеңістен дәмелімін дейді. Бүгін боулинг ойынынан турнир болатынын таңертең ғана естідім. Маған бұл жайында әкем айтты. Көп ойланбастан өз бағымды сынауға бел будым. Турнирде жүлдеге ілігуге тырысамын. Жолым болып жатса жеңімпаз атанып қалармын. Бүгінгі сайысқа жаңа ойыншылармен қатар ардагерлер де келіпті. Данис Нұрмұхаметов қалақ кубогы турниріне 5-ші жыл қатарынан қатысуда. Ер азамат алғашқысында өз тобында бірінші орынды иеленіпті. Бүгінде сол жетістігімді қайталасам ба дейді. Боулингті біз демалу үшін ойнаймыз. Сонымен қатар мұнда өзге адамдармен танысасың. Олардың шеберлігімен өзіндікін салыстыруға болады. Жалпы өзім бұл турнирде жеңімпаз атанамын деген үміттемін. Сайыс қорытындысы бойынша үздік үштікті Дмитрий Кряшко тұйықтады. Күміс жүлдені Дмитрий Калмыков иеленсе, турнирдің жеңімпазы Александр Леус атанды. Барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлер сертификат және ақшалай сыйақымен марапатталды. Риат Шони, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.
Қазанның 9 мен 11 аралығында Семей қаласында Болат Тұрлыхановтың құрметіне арналған грек-рим күресінен халықаралық турнир өтті. Жарысқа 10 елден 200-ге жуық спортшы қатысты. Оның ішінде Қазақстан, Ресей, Әзербайжан, Армения, Украина, Беларусь, Оңтүстік Корея мен Иран мемлекеттерінің палуандары бар. Бұл додада жеңімпаз атану үшін солтүстік қазақстандықтар да бақ сынасты. Облыс намысын қорғаған 4 спортшының ішінде біреуі жүлделі орынға ие болды. 66 келі салмақта белдескен жерлесіміз Данияр Қаленов Еуропа чемпионы ресейлік спортшыны тізе бүктірді. Кейін ол Оңтүстік Кореядан келген әлем чемпионымен кездесіп жеңіліс тапты. Осылайша өңір палуаны қола жүлдегер атанды. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Қазанның 13-ші сейсенбі күніне арналған ауырай бұл жаман. Түнде сынап бағанасы -1-2 градусты көрсетеді. Ал күндіз ауа температурасы 0-2 жылы болады. Күн бұлтты, қар түсуі мүмкін. Солтүстік батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 5 метрге жетеді.